Бұл Мбаппе жайлы сен білмейтін жалғыз факт. Ол, футболдан бөлек, әлемнің тағдырына да әсер ете жаздаған. 2018 жылы Франция әлем чемпионы атанғанда, Килиан Мбаппе небәрі 19 жаста еді. Ол финалда Хорватияға гол соғып, Пеледен кейін әлем чемпионаты финалында гол соққан ең жас футболшы атанды. Бірақ ең қызығы, сол чемпиондықтан кейін Мбаппе жеңіп алған барлық жүлдесінің ақшасын, шамамен 500,000 еуро қайырымдылыққа берген. Ол ақшаны мүмкіндігі шектеулі балалардың футбол ойнауына жағдай жасау үшін бөлген. Ол футболды тек ақша үшін емес, адамдарға мотивация беру үшін ойнайтынын әрқашан айтқан. Тіпті оның кумирі Криштиану Роналду болса да, өзінің жеке жолын салғанын мойындайды. Сонымен қатар, Мбаппе бала күнінде әлем картасын жатқа білген. Оның анасы мұғалім болған, ал Килиан карта қарап әр елдің тарихын жаттап отыратын. Ол жай ғана футболшы емес. Ол болашақтың аңызы. Ал сен оны жай гол соғатын жігіт деп ойлап жүрсің бе?